Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер! Бүгін біз каналымызда «Тағдыр талқысы» телехикаясында Каляни рөлін сомдаған актриса туралы мағлұмат беретін боламын. Мағлұматты тыңдамас бұрын каналға тіркеліп кетсеңіздер екен. Шын есімі Рим Самир Шейх. 2002 жылдың 8 қыркүйегінде Махараштрада дүниеге келген. Шейх өзінің мансабын бала актриса ретінде 6 жасында «Нир Бхаре Тере Найна Девиде» бастады. Осы киноға түсетін болғандықтан, ол отбасы осы Мумбайға көшіп келген болатын. Ол көптеген тележобаларда, көптеген рекламаларға, сонымен қатар шоуларда өнер көрсетеді. Ол актриса әрі модель. Оның бойы 1,57, салмағы 50 килограмм, мамандығы актриса, көзінің түсі қара, шашының түсі де қара. Сонымен қатар ол үйінде жалғыз қыз. Ол сонымен қатар мұсылман отбасында дүниеге келген. Жеке өміріне келетін болсақ, үйленбеген. Көптеген марапаттарға ие болған, соның бірі «Жаңа талант». 2010 жылы Деви Нанхе Натхаттың жеке тұлғасы үшін «Алтын жапырақ» сыйлығын алған. Сонымен қатар ол көптеген рөлдер ойнаған.